Соңғы 20 жыл ішінде еліміздің қанаты қатайып бұғанасы бекіді. Экономиканың қарқынды дамуымен бірге тұрмыс тіршілігіміз де жақсарды. Шағын және орта бизнес жолға қойылды. Экспорт көлемі артып, мұнай және газ өндірісі дамуда. Жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнім артып келеді. Қолда бар стратегиялық активтерді пайдаланып, мемлекеттік секторға қомақты қаржы құйып отырмыз. Осының нәтижесінде көптеген отандық ірі компаниялар табысты жұмыс жасап, ұлттық байлығымызды еселеп отыр. Енді ел азаматтары да экономиканы басқарып, қор нарығын дамытуға қатысады. Ол үшін мемлекет арнайы халықтық IPO бағдарламасын іске асыруды қолға алды. Оның аясында ірі мемлекеттік компаниялар өз акцияларының 15%-на дейін сатуға шығарады. Сіз үшін бұл несімен тиімді? Акция инвестицияның көзі. Оны елену арқылы ұлттық компанияның үлескер ретінде шешім қабылдау мүмкіндігіне ие боласыз. Пайданы да азамат, компания және мемлекет тең көреді. Ал мемлекет үшін несімен тиімді? Экономиканың негізгі салалары менеджменттің жаңа деңгейіне көтеріледі. Компаниялардың жұмысы айқындала түседі. Ел мен экономиканың арасындағы байланыс нығаяды. Қор нарығының дамуы зейнетақы қорлары үшін де тиімді. Халықтық IPO бағдарламасына қатысу арқылы болашақтағы ел экономикасына инвестициялау мүмкіндігіне ие боласыз. Бірақ бұл үлкен тәуекелге бел бұл. Халықтық IPO бағдарламасына қатысу жөніндегі шешімді саналы түрде және үлкен жауапкершілікпен қабылдағаныңыз жөн. Халықтық акционер болудың жай жапсарын халықтық IPO сайтынан немесе шұғыл телефон желісінен біле аласыздар. Қазақстан бойынша қоңырау шалу тегін.